Короче, бұл кісі не ғой, видеоға түскісі келмейді. Бет андай адамдар болады ғой, видеоға түскісі келмейтін сондай адамдар да. Бұл кісі Чанган CS 55-тің иесі, қазір біздің сұрақтарға жауап береді, иә? Давай, давай. Қашан сатып алдың машинаны? 2 жыл 3 апта болды. 2 жыл дегенде ол 23-жыл ма? 23-жылы 7 ноябрьде. 7 ноябрьде алдым. Иә. Содан бері қалай естіледі екен? Мына жерде естіле ме екен? Не жоқ қой бізде, видишь, микрофон. 2 жылда бір жер сынып қалды, тұрып қалды, Жоқ. сондай бірдеңелер болды ма? Негізі басында енді бәрі андай болды, бәрі адамда бар сияқты қазір бәріне, көпшіліктің де Китай андай мындай деген сияқты өздерінің ойында қалыптастырып қалған. Бірақ алғалы бері, шын айту керек, ешқандай бір